Шымкентте мониторингтік топтардың жұмысына қатысты шағымдардың саны едәуір артқан. Кәсіпкерлердің айтуынша, мониторинг топтары өздерінің қызметіне салғырт қарап қана қоймай, кәсіпкерлерге алдын ала түсіндіру жұмыстарын жүргізбестен хаттама қағазын толтырады екен. Нәсібін кәсіптен тауып отырған бұл шағымдардың кәсіпкерлердің құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің кезекті отырысында айтты. Мысалы, бір кәсіпкерлер бүгіннің өзінде сөзде болдым, мен сағат 10-ға дейін істейтін дүкен, 10-ға 5 минут қалғанда келген тексерушілер кіріп отырған, ол кісімен сұхбат жүргізген и жаңағы протокол толтырған. А протоколда уже 10-дан 15 минут өткенде деп көрсеткен. Соған ашып тұр деген. Сонда қалай? Кәсіпкерлер палатасына сондағы кәсіпкер ресми шағыммен келуге мәжбүр болған. Оның айтуынша, оның мекемесінде өзбек аспазшылары шеберлік сабағын өткізген және сондағы бір тұтынушы бетпердесі келгені үшін айыппұл салып, заңсыз жұмыс істеген деген айып тағылыпты. Тексеру барысында шектеу шараларын, оның ішінде меншікке қол сұғылмаушылық қағидатын сақтау жөніндегі талаптарды бұзушылықтар анықталған кезде лауазымды адамдардың әкімшілік сипаттағы шараларды қолдану жөнінде іс-қимыл алгоритмі көптеген бұзушылықтарға жол беріледі. Карантинді пайдалана отырып жекелеген лауазымды адамдар кәсіпкерлердің дамуына кедергі жасай отырып заңдарда көзделмеген шектеулерді де жасай отырады. Сондай-ақ жиында кеңес мүшелері неге мониторингтік топтар көптеген адамдар шоғырланатын қоғамдық орындарды айналып өтіп, тек кафелер мен мейрамханаларды тексереді деп ашуланды. Тәртіп бұзушылық кезінде бақылау топтарының келгенінен не пайда? Одан ешқандай пайда жоқ. Одан да сол жерде тұрақты кезекшілік ұйымдастыру керек. Ал бізде ең қауіптісі базарлар, гипермаркеттер, автобустар болып саналады. Мониторинг топтары неге тек асханаларға бара береді? Неліктен оларды халыққа қызмет көрсету орталығында көрмеймін? Осы туралы біреуде жағашпайды. Кәсіпкерлер шағымы мұнымен бітпейді. Олардың сөздерінше тексеру топтары кәсіп нысандарының бәріне бірдей қарамайды. Сәйкесінше мұндай бассыздықтар табыс көлеміне әсер етеді. Енді кәсіпкерлер мониторингтік топтардың дұрыс жұмыс жасауларын сұрап отыр. Әлихан Файзханов, Аманда Әуелбеков, Абзал Турабеков, Отырар арнасының жаңалықтар қызметі.